шаттыққа бөленіп тұрамыз біз деген әркездің ең қызық сәттерінен іздеген келінде әзілдесейік сіз менен шынымен көңілді күнге не жетер мұңайып көрсінбейікші бекерден бекер көріндер қызықтаймыз жауына келіндер әрбір атқан таңды күліп қарсы аламыз көңілді біз қуаныштан ән саламыз Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер! Қызықтаймыз бағдарламасы және оның тұрақты жүргізушілері Мырзабек Еркебұлан, Марат Оралғазин және Шотбен! Шотбен, шапалақтарыңыз! Ендеше қадірмен достар, көп сөйлеп созбай, қызықтың барлығы бүгінгі кеште. Қапы қалмаңыздар! Тәңірдің өзі салған табиғаты тасытқан ақ көбігін дарияны ғажабын көзбен көрген бақыт екен шаттыққа шын бөленген жанұяны Тәңірдің өзі салған табиғаты Туған ел туған жерге махаббаты Сыйлаған жандар ғана жай табады күлімдеп күн нұрланып ай батсеге көргенде таңдай қағып тамсанады ахо
Сонда, құрметті достар, көңілді кешіміз өз жалғасын табуда. Дәл қазір Қызық Тайм сахнасында. Өзі әнші. Өзі композитор. Өзі өте талантты жігіт. Еліміздегі ерекше өнерпаздардың бірі. Ғазизхан. Шекербеков. Қарсы алыңыздар. Не деген? Ғазизханға қосып еттеріңіз кәне, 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 кәне! Не деген драйвовый шығыс десеңші? Е, музыкаға байланысты. Музыкаға байланысты. Қайырлы кеш. Кеш. Қалайсыздар. Біздің бағдарламаға Нұрболат Абдуллин келіп еді. Мұрт болып. Сен ашки болып кепсің о? Жо, менде мұрт өссе бетім көрінбей қалады. Мұрт өссе... Елдің көрінеді. Бет бар ғой ода. Аха, сенде бет жоқ. Бет жоқ. Я, бет жоқ. Елге қарауға. Бет дегенге жаңа мұрт менде өз былай жалпақ өсе ме бірдеңе? А, мұрт былайынан кетіп Чапаевскийге кетіп қалады десің ғой. Иә, иә, жұрттарда әдемі былайынан өседі. Менде білмеймін, былай қарай өсе ме, сосын сәл-сәл қалай өзің көріп тұрады осылай. Аха. Нұрболатта енді гектар жер бар ғой жерде. Е, ол. Мұрттың беті бет қалған. Беті қалың деп кетсе. Оның бетіне мұрт өседі, картошка өседі, бәрі өсе береді оның бетіне. Шыны керек, біздің елімізде ерекше әншілердің бірісің, әсіресе клиптеріңе қарағанда көзіңнің бір талғамың бар, маған өте қатты ұнайды, мысалы... Рахмет, қуанышты. Клип жағынан болсын, стиль жағынан болсын, әндеріңде ерекше менің ойымша бір мәні бар, бір фишкасы болады әдетте. Иә. Yeah. Солай ғой, иә? Қазірде міне жай емес біздің Ғазизхан очкимен келіп тұр. Неге, неге? Қайрат Нұртаспен көп араласып қойдың ба? Неге очки? Неге басқа бір бұйым емес? Шляпмен жүрдім. Аха. Шляпмен. Шляпмен жүріп, шалық. Шляпмен емес, қызбен жүрсің сен? Жоқ, қызбен жүре алмаймын мен деп тұрсаң. Жоқ, ондай емес. Шляпмен жүрдім басында. Сосын? Сосын, мана күн халат кидім айтпақшы. Халатпен жүрді. Көшеде халатпен жүрсің. Бір шықтым да ғой, мен әзіл ғой. Қазір мысалына осылай алып тастасам, бір әшейін болып қалатын сияқты. Әшейін ба, кәні қараңыздаршы. А? Былай әшейін, мына қараңыздар. Былай әшейін, кешкені кейс. Қазір қатты кетеді, уже қазір. Кем уже шапалақ ұрады. Былай әшейін, былай әшкей. Қырыңыз жасығы, мен уже. Негізінде шынымен, я очкидің өзі керемет, образды өзгерт жүреді екен, қошеметтеріңіз. Аха. Жаңа ғана айтып кеттік, Ғазизхан, сіздің клиптеріңіз ерекше. Дәл қазір сіздің кезекті клипіңізге орын берейік, көрейік. Біз кейбір жерлерін қарадық та, бізде бірнеше сұрақ туды. Алғашқы мына үзіндіге қарап көрейік. Ғазиз, ну поговори, а? Ну ответь мне что-нибудь. Әне. Не... Мә... Негізі, мына жерін мә кәдімгідей сүйіп отырмын ғой. Байқасаңыздар, біздің клиптерде бұндай нәрсеге орын бермейді ешқашан. Енді көбінесе қазақша, қазақ тілді әншілердің көбісі бұлай кадрда сүйісіп жатпайды. Енді мынау қалай кетті? Кәдімгідей. Жоқ, мынаны сіздер негізінде клипті тоқтатып қойғансыздар. Иә. Ал негізінде клипте бұл жер тез өтіп кетеді, байқалмайды. Сонда сіздер соны ұстап қалған екенсіздер. Сүйіп алсам іштен кетпейді, ешкім байқамайды ғой деп сүйіп алдың ба? Сонда не алдыңыз? Кәдімгідей былш етіп бетін жұтып қояйын деп тұрсыз ба мына жақта? Қолын қарасай, басын ұстап алған жібермейді анау. Иә, өзі. Анау басы бигуди-бигуди жібермейді. Жоқ, енді былай ғой, қыз мысалы, немесе қызың немесе әйелің ұрысқан кезінде, омен ұрысудың қажеті жоқ деген сөз ғой бұл. А, мынау аузың жап деген сөз ғой. Е, бұл аузың жап. Е. Солай ма сонда? Солай жабу керек деп ойлаймын қыздардың аузын. А! Так, осы жерде кім Ғазизханды ұрысқысы келіп отыр? Ұрысуға желаниесі барлар бар ма? Жоқ, мынадан кейін жоқ шығар енді. Мен деп Махамбет шықса жаңа қайық. Жігіттерге аузың жап демейтін шығарсың, а? Жоқ, олармен басқаша сөйлесемін. Қалай? Оған күріспей қойын. Олардың бетінен сүйемін десе. Ол ауыр болады. Қоя сал.
мына суретті ұзағынан ұстап тұрдыңыздар ғой сіздер. Ұялып тұрсың ба не кәдімгідей? Сүйген өзің ғой, біреу ешкім зорлап сүйген жоқ. Ұялмайды. Жұртқа көрсеткен күй ұялмайды. Негізі бұл клиптің режиссері кім? А, бұл жігіт, бұл жігіттің режиссері деп, бұл клип. Ал жігіт пе не ау? Бұл клиптің режиссері. Иә, бұл клиптің режиссері Шымкентте Шыңғыс деген жас жігіт бар, Шыңғыс Рысқұлов деген. Шын жігіттер, ол әлі танымаған жігітті, бірақ өзін көрсеткісі келіп жүрген жас жігіттердің қатарында, аға, сізге клип түсіріп береші деп, кеше Қайрат Нұртасқа хабарласып, соңғы екі клипін сол түсірді. Аға, мен сондай бір анда ішкі желаниясы дейді, сондай өзін көрсеткісі келіп, бәрін өз жасап, аға, осылай. Мынау сол ішкі желаниясы болып тұр ғой, сол жас жігіттің, ә? Молодец, Шыңғыс. Жас тұрған Шыңғыс деген жігіт, сондықтан сол жігіт түсіріп берді. Шыңғысқа мен сәттілік тілеймін, өте керемет режиссер. Шыңғыс, керемет шыққан бейнеклип, керемет шыққан. Клипті де түсіріп беріпті, қызды да түсіріп беріпті, молодец екен Шыңғыс. Жарайды, келесі, тағы бір үзіндіге назар аударайық. Аха. Мынау не, не істеп жатыр мына? А. Неп, алтау жабылып, бір шайды қозғап беріп жатыр. Менің ойымша жаңағы мынау сүйіскен қыз, қалғандарын очередьқа тұрыңдар деп жаңағы кезек-кезек. Қазір шайын қозғап береміз, шай ішіп алады, кезек-кезек сүйісе береміз деген. Солай ма? Единственный қарап тұрсаңыздар, мынаның вообще желаниесі жоқ. Настроение түсіп кеткен. Не үшін көздерін жұмып тұр сонда? Жоқ, негізі көздерін ашып тұр қазір мынау пауза болған кезде көздері. Ойбай, не деген синхронный маргат ету мынау сонда? Бейтан, қозғап. Білмеймін, солай оқыған негізі көздері ашық тұр. Мына уже болды. Ешегі судан өтті көз ашық ма? Қалғандардың бәрі көздері ашық, көкірегі ояу қыздар екен. Иә, иә. Әрмен қарай көрейік. Сен жанымда болсаң. Аха. Не, мынау не болды мына? Мынау, мынаған қара, бір көз ашық, бір көз ашық. Мына көзбен проблема мына қызда. Мынада вообще ұйқы жоқ, мына екеуі ұйықтап жатыр. Мынаның әлі желаниесі жоқ, қайналайын. Келесі. Жалғастырамыз келесі бейне. А. Мынау не болып жатыр? Ал. Костюм жалбармен бассейнге түсіп жүр. Иә, иә. Бұл не? Жоқ, бұл жерде ең қызығы мына қыздың көйлегін андай жабамай ататын жер бар еді, қойыңшынан. А, жоқ. Ем, соны байқа, сол екен. Дәшке киіп жүрген сондай заттарды байқап жүреді да бұл. Жа. Е, жаңа желаниесі жоқ қыз ғой мынау. Ары қарай. Мына жігіттер не істеп жүр сенің қасыңда? Енді қарасаңызшы, әдемі көрініп тұр ғой зато. Қошеметтеріңіз. Қошеметтеріңіз. Кейбір біраз түсінбейтін жерлерге жауап алдық деп ойлаймын. Негізі көп талқыға түсті бұл клипіңіз. Сондықтан барлығына жауап берді. Менің ойымша өте талғамы жоғары, жақсы режиссер түсірген дүние деп ойлаймын. Өте керемет, иә, керемет. Қан не деген фантазия. Туалеттің қасында сүйіседі, асханада алты қызбен бір шай ішеді и смокингпен бассейнге түседі. Міне, не деген логикаға сай нәрселер. Тамаша. Иә, рахмет. Әннің аты қандай еді? Әннің аты негізінде көбісі бұның атын жетісіп жүрген ешкім жоқ деп айтып кеткен. Бірақ әннің атын біз сен жетіспей тұрасың деп қойған едік. Негізі сол басынан жетісіп жүрген ешкім жоқ деп қоя салу керек еді. Жетісіп жүрген ешкім жоқ. Барлығы солай атап кетті. Біз де солай ойлаймыз. Негізі дәл осы әніңіздің кішкене мәтінін өзгертсек, бұл әніңіз басқаша мәнге ие болады екен. Біздің Қызықтай бағдарламасының редакторлары арнайы сіз үшін әніңіздің мәтінін өзгертіп, жетісіп жүрген ешкім жоқ деген атауға келетіндей бір келтіріп қойған сияқты. Аха. Біздің кім махаббат туралы еді, сіздердікі таза жетісіп жүрген ешкім жоқ деп айтқансыз. Біздікі әлеуметтік тақырыпқа арналған Ғазизханның әні. Жетісіп жүрген ешкім жоқ. Құрметті көрермендер, Қызық Таймс бағдарламасының музыкалық лабораториясы ұсынады. Ғазизханның орындауында әлеуметтік поэма. Жетісіп жүрген ешкім жоқ.
Тенге улап доллар ғыны күнләңге өсті. Бәрі жақсы болады деп шен өліктер бөсті. Сене тағы көтерілсе азық түрлік өсті. Қазағының арулары Қытай жаға көшті. Қытай жаға көшті. Қытай жаға көшті. Жанармайдың құны бүгін мәшінеден қымбат. Ертеңдері не болары біздер үшін жұмбақ. Мұндай кезде ұшып ақ кетін келеді бірақ. Бір қиыны бізде ұдың ұзғы ұдай қымбат. Ұда ұдай қымбат. Бәрі ұдай қымбат. Ақылдың ма бұларға жетеді сенің ақылың. Қадырын түсінсеңші қолыңда барды алтының. Мұннауға тау қоғамнан көрем деп күтпе еш құрмет. Мұннау бірген дүниеде жетісіп жүрген ешкім жоқ. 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 Жұмысым жоқ, жұмыс болса айлығым аз дейсің. Қазір бәрі ақша ғой деп тағы өпкелейсің. Сәл қиналсаң шетел жаққа кете салам дейсің. Ал ол жақтан не болып жатыр өзің де білмейсің. Өзің де білмейсің. Өзің де білмейсің. Африкада жас балалар су таба алмай жатыр. Нидерланды елдерінде қызметкерлер батыр. Ресей менен Америка жасап жатыр батыл. Ал біздерді халық күнде той тойлатып жатыр. Ей, той тойлатып жатыр. Неде? Той тойлатып жатыр. Ақылдың ма бұларға жетеді сенің ақылың. Қадырын түсінсеңші қолда барда алтынның қадырын. Солай ма? Мұнау қатал қолғаннан көрем деп күтпе еш құрмет. Жалғыз өзіңе сен жетісіп жүрген ешкім жоқ. Ешкім жоқ. Бірге ше ешкім жоқ. Ешкім жоқ. Қатырап. Ешкім жоқ. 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 Ғазизхан Шекербеков шапалақтарға! Қош әбе, достар! Қызық тәз бағдарламасында Ғазизхан Шекербеков. Ойланыңыз. Махаббатқа тым артық, күйеудің жоқ керегі мүлде. Сүйгенімді біліп тұрып құм артық, сұрайсың көп себебін күнде. Сезбесе қып сүйші жайлап ешкім, менде мәжін сенде ләйлемесің. Басқамыз, мейлі күндер көшіп айлар жетсін. Күнгіліңден жайсыз ойлар үшсін. Ашық шығарсың, құмарта берме шыларсың. Сүйе бер аңсаға, ашымаған құмарсың. Сонша құмарсың, онсыз да маған сынарсың. Шыдарсың, қалай шыдарсың, басқаша болса бәрі. Сезіміңді сездіргенде мың айтып, сөйді күн шыға дәрім. Абайсызда алам ба деп мұң айттым, сезіміңе дүн шыға берім. Үнсізге де сенен кетсем дейм, сағындыр белеңдетсем дейм. Бір сынап сенен кетсем саған елеңдейм. Сезіміңді саған
санаң жеңердің шыды. Құмарсың, маған құмарсың, естісіз ғашық шығарсың. Құмарты берме жыларсың, сүйе бер аңсада. Құмарсың, маған құмарсың, солша құмарсың, онсыз да маған сынарсың. Шылдарсың, қалай шылдарсың, басқаша болса бәрі. Жүрегімді емдетеді, мен саған келдім едім, мен саған
құрметті достар, біз әрмен қарай жалғастырамыз. Құрметті достар, сахнада Луина! Зак, стоп. Йо! Болмайды, Луина, болмайды. Мынау не, Луина, саған не болған? Не болды. Что, мынау не, мынау? Спокойно, мына жақтан кеп, шыға салт, байқадым ба, Еркебұлан? Иә. Yeah. Бүйтті де, бүйтіп келді. Не бұл? Не масқара бұл? А? Не болды, я что-то не понимаю. Қайда, Луина? Эмоция қайда? Экспрессия қайда? Yeah. Көңіл күй қайда, Луина? Баяғы Луина қайда? Қайдасың yeah. сен, Луина? Менің ойымша Луина бұлай жайғана экспрессиясы, жайғана шыққан себебі көрермендер барынша жақсы күтіп алған жоқ деп ойлаймын. Иә, телекөрермендер теледидардың даусын қатты қойған жоқ деп ойлаймын. Иә, сондықтан барынша шапалақтайық, теледидардың даусын көтерейік, ысқырамыз, қарсы аламыз, кеттік, құрметті достар. Ендеше, қарсы алыңыздар, қызықтаймыз бағдарламасында. Ең талантты, ең көрікті, ең сұлу. Шыққан кезде мощны шығатын. Луина! Міне, нағыз Луина, нағыз керемет әртіс Луина, қошеметтеріңіз! Шыққанан кейін осылай шығу керек. Қош келдіңіз, Луина. Рахмет. Луина деген кезден мен өмші зал «Хей-о» деу керек, кеттік ба? Қош келдіңіз, Луина! Көрдің бе? Байқадың ғой, е? Байқадым, рахмет. Дайындалған біздің көрермендер сізді қатты жақсы көреді. Және де сіздің жақында ғана емес, бірнеше ай бұрын шыққан «Хей-о» әніңіздің тыңдармандары өте көп мына жерде. Көрдіңіз бе? Рахмет, көріп тұрмын, рахмет. Клипін айтсайшы оның, клипін айтсайшы. Керемет. Қанша ай бұрын шығып еді? Алты ай, жарты жыл болды. Бірақ дегенмен менің ойымша енді қарқын алып келе жатқан сияқты, қазір вирус қайналып келе жатқан әндердің бірі. Шын ғой. Маған клип ұнады. Берге болар. Ішіндегі ойнап берген актерлерді айтсайшы. Иә. Yeah. Кім болды? Дильназ Ахмадиева, Жания Джигаринская, Сая Оразгалиева, Рано Омар. Тағы да көп-көп қыздар болды. Қалғандар аттарын да білмейді. Ұмыттым. Бәрі келе берген, шақыра берген, келесің ба деген келе берген бәрі. Сонда қандай принцип бойынша оларды жинадыңыз? Я захотела собрать всех своих подруг, именно девчонок, которые имеют отношение к шоу-бизнесу, вообще к популярности. Вот, красивых девушек, и которые имеют отношение к моей жизни. Солай. Таңдау принципі сол болды ғой. Yeah. Достарыңыз, яғни yeah. араласатын кругыңыз, солардың ішіндегі қыздардың барлығын клип көрсетіп ма? Иә, деді. Қанша төлейсің? Тегін кеттік. Конечно, әрине. Не деген, арамылығы, не деген экономия, құрметті достар. Қошеметтеріңіз. Бізде мысалы, жақында Марат екеуміз клип түсірейін деп жатырмыз. Оған Тәуекел Мүслим, Артур Төлепов, Санжар Мадиев, Алео Капов. Мен білмеймін. Жігіттерін бәрін әдем деп айтсам, бір түрлі шығар бізге келген. Нормаль-нормаль жігіттерін бәрін тартып аламыз. Шығармыз, иә. Негізінде барлығын тегін түсірдіңіз, сонда менің ойымша тіпті оператор да мүмкін сіздің досыңыз болған шығар. Да, мы дружим хорошо, но бесплатно с этой стороны, с технической стороны ничего не было. Я оператор сволочь, ты сволочь. Сволочь Тарклин. То есть ни друзья не попали в кадр? Нет, не попали. Бәрекелді, құрметті достар. Тегін түскеннің барлығы кадрда, құрметті достар. Тағы бір клиптегі маған ұнаған бір моменттер. Момент. Ол сіз ваннада, қателеспесем. Иә, шоколадпен. Түрлі түсті кәмпиттің арасында шомылып жатсыз. Шоколад. Шоколад кәмпит. Шоколад емес, шоколад деймін. Ана, со M&M's па, ол Skittles па, қайсысы? Это просто фейк. Skittles да емес, M&M's да емес. Жай кәмпиттер. Жай кәмпиттер. Тегін, ол да тегін. Тегін болғаннан кейін жай кәмпит. Арзаны, килограммдап сататындар ма? Білмеймін, досым алып берді маған. Как презент, как досы, подарок. Да. Досы. Бұл жерде де тегін, дос алып бер. Бәрі тегін. Достың аты дос, кстати.
Достың аты дос. Достың аты дос. Луинаның аты Луина. Луинаның аты Луина, достың аты дос. Тегіннің аты тегін. Енді жалпы әнге көшсек. Әнде енді барлығына аян, оның ішінде ең барлығына жатталып ұнағаны «Хейо» деген сөз. Ол «Хейо» деген жағына просто звук па, былайша айтқанда? «Хейо» деген звук па? «Хейо» ға? Какой-то бір мағынасы бар ма? Жоқ, мағынасы жоқ. Просто красиво. «Хейо», «Хейо», стильно, драйвово. Митхунды кіндей ма? «Хейо», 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 «Митхунды кіндей». «Хейо», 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 «Хейо». Үй әлде де есте бар кім ол. Менің ойымша осы әннің... Менің ойымша әннің дәл осы бөлігі, «Хейо» дейтін бөлігі жаталып қалды. Көбінесе тіпті әннің сөздерін барлығы біле қоймайды. Жалпы «Хейо» деген кезде қосылып айтып жатады сіздің тыңдармандарыңыз. Және бұл әннің хит болуына бірден бір себепкер дәл осы сөз. Ал егер осы сөз басқа әндерде қолданылса, қалай болады екен? Ол әндерді сіз естіп, таны біле ала ма екенсіз? Тексеріп көрейік. Егер басқа әндер «Хейо» сөзінен құралған болса. Білмеймін, қазір көрейік енді. Көрейік. Ендеше, құрметті достар, шағын эксперимент. Былайша айтқанда әуенді тап «Хейо» сөзімен. Кеттік. Ендеше, ендеше алғашқысы. «Хейо, хейо, хейо, йо». «Хейо, хейо, хейо, йо». Хейо, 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 йо, хейо, йо. Хейо, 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 йо. Хейо, хейо, йо. Наши коллеги, да, по-моему? Орында көрек, қалай? Да. Мадина Садвакасова? Да. Мадина Садвакасова. Қандай кетті? Да. Рахмет, рахмет. Келесі. Келесін тыңдап көрейік. «Хейо, хейо, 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 йо, хейо, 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 хейо». Білмеймін мен ондайды. Нет, я... Нет, я не знаю эту песню. Мен білмеймін. Мен де білмеймін. Тыңдап көрейік. Мен де білмеймін. Тыңдап көрейік. Как раз сен тыңдайтын өлеңдер екен, ой, Луина. Байқадың ба, біздің музыкалық редакторлар сіздің вкусыңызға сәйкес өлеңдер тыңдапты. Современный ғой біздің музыкалық редакторлар. Мынау негізі. Ұмытылған әндер топтамасы. Жалғастырайық, келесісін тыңдап көрейік. «Хейо, хейо». «Хейо, хейо, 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 хейо». «Hello, how are you? It's so clever». Адель, да, «Hello». Тыңдап көрейік. «Hello, it's me». «It's me». «It's me», ғой. Жаңа сен «Hello, how are you?» деп ұрып кетті ғой. «Hello, how are you?» «Hello, it's me» деп. Жобалап ұра береді ғой. Молодец. Кеттік. «Хейо, хо, хей, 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 йо». «Хейо, йо, хей, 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 йо». «Хейо, хо, хей, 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 йо». Шаман, это шаман. «Хейо, хейо, йо, хейо, хейо, йо». «You my universe». Хайрат Нұртас, да? Братишка, по-моему. Тыңдап көрейік, тыңдап көрейік. «Is in a world of solitary world, board of diamond, shards, facing glass». Yeah, дәл өзі. «I was lonely for a long time». «Looking for more queen of class». «Hello, how are you?» «Көгелері». Осылардан басталған «Hello, how are you?» дегендерін барлығы. Кеттік. Келесі. «Хейо, хейо, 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 йо». «Хейо, хейо, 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 йо». «Хейо, хейо, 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 йо». «Хейо, хейо, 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 хейо». Кім? Ақылбек? Сіздің жерлесіңіз, сіздің жерлесіңіз. Жеменей. No. Жеменейден басқа жерлесіңіз жоқ. Бейбіт Қорған, нет. Барлығын санап. Тамарасы. Мүмкін барып ана. Тамарасардың дауысы ғой, иә. Соңынан барып списк алып келейін бақтаудың тұрғындары. Нет, что-то я не могу. Камша Жолдыбай, что ли, нет? Нет. Кэм. Кэм, it's you. Hello, how are you? Да. Білмеймін. Гэ. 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 Га. Га. Ладно, подсказка. Аты Ғаділбе.
Жа. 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 Ханша. Ежа. Ма. Мау. Білмеймін мен. Тыңдайық. Аға. Так, рахмет. Рахмет. Келесін тыңдап көрейік. Хей-о, хей-о, хей-о-йо. Жаным еркем ай, сағыныш болдым мен саған, на-на-на гүлдей жайнаған. Келді. Бәрі келді. Молодец, мені. Бұл да жерлестері. Қалқамай. Бұл да жаңа әндер топтамасынан. Еркем ай. Келесін тыңдап көрейік. Хей-о, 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 хей-о. Хей-о, хей-о. Али Якапов, биле, тын-тын-тын-тын, биле. Ё-моё! Тамаша. Как-как-как-как-как-как-как-как. Стоп, мы тоқтатамыз. Музыкасы бастам осы, музыкасы бастам. Бұл тоқтатамыз кәді. Бұны көру керек кәді. Кет, кет. Келесін тыңдап көрейік. Хей-о, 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 хей-о. Хей-о, узыңе ашылайын. Это Луина, самая красивая, самая любимая, самая очаровательная. Уай-о! И, конечно же, Иркиван, самый мощный ведущий. И Марат Ролга. Самый лучший ведущий. Негізі «хей-о» деген сөз, өзі «хей-о» деген сөздің аудармасын айтты. Луина самая прекрасная, красивая певица. Дейді қошеметтеріңіз, келсеңізде. Рахмет, рахмет. Рахмет. Рахмет, Луина. Енді көрімендерге, бізге, біздің бағдарламаға, жалпы теле көрімендерге өзіңіздің осы керемет әніңізді сыйға тартсаңыз. Рахмет. Луина, «хей-о». Қазақтан бағдарламасында. Сен
Эхе-хей, ассалаумағалейкум, құрмет достар, сіздермен бірге сіздердің сүйікті айдарларыңыз. Мен алдандым айдара. Эхе-хей, құрмет достар, сонымен бұл жолы мен алдандым айдарында біздің досымыз, сүйіктеншіміз Ерке Есмахан алданады. Барлығымыз Еркенің кино түсіріп, оны үлкен экранға шығарайын деп жатқандығын білеміз. Иә, киноның атауы «Махаббат кафесі». Иә, сонымен құрмет достар, алдау операциясында бізге көмектесетін кім? Ерлан Бұхарбаев. Осы киноның дистрибьюторы және де Гүлнұр Мамасарипова. Киноның продюсері. Екеуі қосылып, бізге көмектесіп, Еркені алдап көреміз. Сонымен құрмет достар, сценарий бойынша Ерлан Ерке мен Гүлнұрды шақырып, оларға премьераға 2 күн қалған кезде киноның шықпайтындығы жайлы айтса. Ал осыған қанша еңбектенген, қанша шығынданған, қанша тер төккен Ерке қандай әсерде болады екен? Ойлаш, кино түсіресің, одан кейін премьераға 2 күн қалған кезде біреу кино шықпайды десе. Не болады екен? Ендеше құрметті достар, мен алдандым, Ерке Есмахан, қызықтаймыз. Кеттік. Ой, молодец. Молодец. Жақсы. Садись. Уже все. Ну, был ванна, был отсюда. Молодец, да? Отлично. Настрой, Николай. Ребенок, привет. Все время, муслим, я знаю, все время вижу в сторис. В сторис, в инстаграм. Молодец. Он же учится, но сейчас мы его отпросили. Только что мне жаловался, я не смотрел фильм в большом кинотеатре, 91, по телефону я смотрела. А, да? Я говорю, ну что теперь я сделаю, я не могу тебе устроить это. Блин, мама, кино смотрит. Фанат 91. Как подготовка? Не знаю, вроде бы все хорошо. Сейчас я шефа пригласила, хотели поговорить с тобой. Заказали, да? Да. А что там? Какие-то проблемы? В общем, хотели поговорить с тобой, Ерке. Короче говоря, надо будет старт фильма перенести. Как? Ну, мы предлагаем вам перенести премьеру фильма. Как премьеру? Вы интересные такие вообще? Вот. Плюс там еще два больших проекта киностудии «Казахфильм». И тоже они выходят. Один на следующей неделе, один через неделю выходит. И я, кинопарк обещал поддержать «Казахфильм» тоже. Ну и, соответственно, чтобы не было конкуренции, да. А вы что, не знали об этом? Мы же хотели перенести время. Но вы же потом настояли, что нет, это нормальное время, мы будем это время начинать. Как это так теперь получается? Плюс надо еще перенести презентацию завтрашнюю, пресс-показ. Отменить ее. А? Отменить пресс-показ завтрашнюю. Как? Ну, поэтому я и приняли такое решение, что вот... А нельзя было вчера об этом сказать? Вы интересные такие, мы пригласительные практически 90% уже разослали. Людей отзвонили, всех пригласили. Какой-то несерьезный... Отмените. Ну, отмените. Вам очень просто так говорить, отмените. Я все понимаю, но отмените. Ну, вот сейчас такая ситуация. Мы вынуждены вам отказать. Сейчас, я прошу прощения, можно отвечу? Алло? А, можно, на секунду отключусь, хорошо? Сейчас, я быстро. С масхара. Улайбу, мүмкін емес. Не, это же вообще... Я даже не представляю завтрашнюю премьеру, как отменять. Это же капец инцидент. Окей.
уже позвали на все стороны. Ханша реклама, ханша пьян, ханша. Я сейчас просто с Алмазом разговаривал, и Алмаз мне сейчас по телефону сказал, предложи Ерке январь 2019 года. Не так не пойдет, Ерлан. И не вы, сейчас, вы такие сейчас, интересные, сейчас, да? Ну, как испортим. Вы можете вот так? Лучше подождать. Там это еще... же наши риски, не ваши же деньги. Я прошу прощения, Алмаз опять. Извините, шеф, сейчас, секунду. Секунду, сейчас. Алло. Алло. Да-да. Көзің сүрт шықырсың, жылама, Ерке. Шешеміз қаз. Көзің сүрт көрсің. Ерке. Не, вот что вы беспредельничаете? В этой стране существуют законы, договора, контракты. Ну, во-первых, мы коммерческая организация. Мы имеем право менять даты, время, кинотеатры и так далее. Мы имеем полное право. Не, в этой стране, знаете, кому попади, все снимают кино, да, и касательно Ерке, у вас какие-то пошли терки. Я не знаю, я не понимаю. Мы относимся с уважением к Ерке. Ерлан. Ерке. Я думаю, что это самый лучший вариант, Ерке, чтобы было всем хорошо. И вам, и другим казахстанским фильмам. Это будет правильно. Сейчас самое главное, нужно еще же презентацию завтрашнюю отменить. Вы гостей пригласили, Ерке? Ерке не отвечает на мои вопросы. Надо отменять презентацию. Вот прям уже я слышал, что вы там уже приглашаете гостей. Мы 90% уже пригласили. Отменяйте, не то, что... отменяйте. Обзванивать отменяйте, давайте отбой. А смысл Ерке проводить презентацию, Гульнур, поймите. Да пофиг уже. Если прокат откладывается, зачем презентацию проводить? Да мы не будем с вами прокатываться тогда. По регионам сами поедем. Прокат состоится. Ерке? А это Саша Бердин принимает? Я не знала, что такие взрослые мужчины, которые изначально просили поддержку у меня, я столько раз поддерживала, и мне говорили, мы вас поддержим, столько мне слов говорили приятных, и в последний момент вот так взрослые мужчины могут поступить с маленькой девочкой, которой я сама вот это все своими руками сделала, да, своим трудом, и просто сказать: ты знаешь, давай отказывай, отменяется все. Я не знаю, как это так. Ерке. Я здесь кто тогда? Ерлан, когда я вам отказывала? Как вы со мной до этого всегда разговаривали? А сегодня такой... Ерке, мы не отказываемся вас поддерживать. Не отказываемся. Мы будем поддерживать. Просто нужно поменять дату. Когда я вам нужна, Я вам никогда не отказывала. Я свои концерты даже, вы знаете, отменяла, приезжала к вам. Я даже свои эти отъезды, я помню, перед самолетом рисковала, приезжала, выступала, в аэропорт уезжала. Я это все прекрасно помню. И вы тоже помните, если вы вспомните. Это бизнес, Ерке. Это кино, бизнес. Да вы это вы не, меня, это, вы это меня... не шоу-бизнес, это кинобизнес. Вы меня тогда в свое время, да? Вы не объяснили, что это кинобизнес или шоу-бизнес. Я по-человечески уважала вас лично и приезжала. Я на бизнес или какое-то кино или шоу я не смотрела. Я лично как по-человечески уважала. Потом смотрите. Если шоу или бизнес или еще что-то, я бы не спросила бы гонорар и по-человечески не приезжала. Да, давайте так вот реально. Да, у нас есть фильмы, проекты, которые для нас более важны. И, Ерке, без обид. Но у вас фильм-комедия, народная комедия, да? В принципе, ничего страшного не случится, если мы перенесем ваш фильм. Ну,
Мирлан, вы что, прямо такой эстет, что ли? Ну, вы я, как будто, я пока, я как пока, будто Гульнур, вы только Гульнур, такие Гульнур, прямо, да? Гульнур, фильмы я уже показываете. 16 лет работаю в этой да в этом бизнесе. Да мы тоже смотрим. Я тоже 10 лет, 12 лет работаю в этом в этой сфере. Ну, мы тоже, у нас тоже есть глаза и мозги. Давайте отложим, все. Без обид. Хорошо, Ерке? Вообще, а дам я не сяки с нервом. Гульнур, ну, в манерах, вы думаете, да. Что вы самый крутой, да? А в ваших манерах? Самый крутой Гульнур, в этой стране, да? На Гульнур, каждого крутого и круче. Успокойтесь, Гульнур. Не буду я успокаиваться. Успокойтесь. Не буду я успокаиваться. Успокойтесь, да, Гульнур. Не буду не я надо, не надо здесь кричать, не надо здесь орать. Классно, вы такой тон у вас еще такой здесь убивающий, вы в Лесентае находитесь. Ну и что, а это не ваше? Не у себя там в ауле где-то. Хорошо. И так далее. Да, я сегодня приехала с аула, и что? Гульнура, подожди, Ирлан, это знаете, сколько я, да, сколько я записывала песни, снимала клипы и не спала, да, круглосуточно работала, да, туда-сюда летала, да, свое здоровье, да, не жалела, да, и собирала деньги, да, и сняла фильм. Это хороший фильм, по вашему мнению, или плохой фильм? Столько миллион фильмов выходит, которые даже копейки не собрали. Это мое личное мое. Ерке, все, мы решение приняли, да. Без обид. Без обид. Да. Можете показывать свой фильм там где-то в Актобе, в Шымкенте. Ничего страшного. Мы не обидимся. Капец! Ты что, больная, что ли? Да, больная. Короче, вообще, ваш фильм мы показывать вообще не будем в кинотеатрах. Да, пожалуйста. Да, забудьте к нам да, дорогу пожалуйста. Вообще. Да, пожалуйста. Вообще идиотизм. Без проблем. Давай, идиоты до свидания. Сами. Придурки, блин. Сидит еще с такой рожей. Принесли счет? А? Да зачем ты его так оставляешь? Дайте счет, пожалуйста. Ирке, подожди. Зато всем, бүгүлі өмір ойаңды айтып берді ғой деді. Не деді? Я тут стараюсь, нифига себе, вы меня убираете? Я тут, блин, выступаю. Сидердің тойларды выступать, кейін олай кетті. Я же их поддерживала сколько. Ертең керек болады вот тех. Какой момент? Я на него смотрю, хочу пару. А этот когда? С ушашасом, да. Все скандалило? Я думаю, я вообще с ума сошла, что я думаю. Мякуду, мама, заходи. Ну, вообще, сонда уже все конкретную точку вывода в ходе волян. Не то, что точка уже, не пельксов вывода, вообще, где волян. Хотя бы до вечера можно было же переговоры какие-нибудь вести, где волян. Она же, слушай, что она не волян, вообще все уже. Все, прощай. Прощай, кино. Моя карьера, кинокарьера. Все, девятром, вот. Мама, ужас. Жігіттер мені сөзім жоқ енді мен білмеймін. Қалай енді күлші енді болды ғой, өтті ғой. Точно ма? Точно. Бәрі өтірік қой. Бәрі өтірік. Кино болады, ертең презентация болады, барлығы. Менің ойымша, құрметті достар, қазақстандықтар, бұл біздің еліміздегі ең рейтингі жоғары, ең кассасы жоғары кинолардың бірі болады деп ойлаймын, иә? Қалай ойлайсыз? Ереке, на самом деле, на самом деле фильм супер, фильм классный. То, что я говорил, это была злая шутка. Приношу свои извинения перед Ерке, перед всеми друзьями, фанатами. Поэтому фильм супер, классный, и он соберет самую большую кассу. Хайжерде кәдімгідей өзінің жоқ, қай жерде дейтіні жоқ, ол мен басынан бастап ертең болмайды, январға қалдырайық осының бәрін. Енді менің ойлап тұрғаным, енді алдағы уақыт емес, менің жасаған нәрсем ғой осы кезге дейін. Қанша мың рекламасы бар, оның киноны түсіріп алғаннан кейін шаруасы көп екен ғой, оның бәрі менің. Енді міне бітті, ертең премьера болады. Уф, арқамдағы жүк түседі, болды, енді аяғым көтеріп жатамын ғой деп жатқан кезде, жоқ, январға қалдырайық, ол вообще, енді негізі вообще киноны шығармасаңдар да болады деген сияқты әңгімелер кетті да.
мен жүрем тоқтап қалып жатыр шын жігіттер. Егерде тағы бір кішкене қинағанда мен ана жерде талып қалатын едім. Бірақ жігіттер мен басқа біреудің басынан осындай нәрсе өткен қаламас едім. Негізі құрметті Ерке, бұл тек қана мен алдандым айдарында ғана болсын осындай дүниелер, ал өмірде бұндай нәрсе болмасын. Мен негізі ойлап отырмын, енді қазір шамалы енді бір ашу болып тұр ма, бірдеме болып тұр, не деген мен қазір бір шешімі болу керек қой деп жатқан кезде Гүләпше барды да бетіне су шашты. Ничего страшного, мы не обидимся. Ой, да мен жақта кино қалдым. Мен ана мен Ерлан ағай тұрып та кетіп қалды. Мен Гүләпшеге де ренжи алмай отырып, өзім түсінбей отырып, неге сонда мына жерде точка емес леп белгісін қойды ғой Гүләпшеде ойлап отырмын да, енді ана фильмнің ешкімге керегі жоқ деп ойлап жатырмын. Ол шықпайды кинотеатрда көрсіп. Су шашқан дүниес, Гүләпше осындай жынды ма деп қой. Осылай осындайға дейін баратын бұны продюсер. Мен білмеппін, алма деп отырмын. Ашуға берсе жаман екен ғой сонда. Мә, үзілді кесілді ана жерде болды ма не сонда, менше деп екі ортада мен қайда қалдым деп, киномше деп. Мә, шынымен де бұл мен өмірімде бұндай нәрсе болмады да, енді шыны керек кәдімгідей менде шок болып қалды. Негізі Ерлан, извините, мен сізге сөйлемей қалдым ғой, не айтарым білмей. Ана жерде өзім өмірбаянымды айтып кеттім. Мен қатты қиналып едім өмірімде деп. Қаншама тойға барып тапқан ақшам еді ғой деп. Ұйықтамадым ғой, мен денсаулығымды ойламадым деп. Мен самолетта ұшып жүрдім ғой деп. Ана жерде тұрып мен өзімнің тоқтата саламыз ба деп ойладым жан жағынан ба. Таза еңбегім, өзім тойдан тойға жүріп тапқан ақшам деп. Негізі ең бастысы мінекей сөз ол жерде түрлі эмоциялар болды, жылап та алдық. Ең бастысы соңында мінекей осының барлығын осындай көтеріңкі көңіл күймен еске алып отырмыз. Иә, шеттен не жетпей жатыр, кеше ғана ойдай Қазақстанның бәрін біріктірдік қой. Роналду мен сөйлестіріп ана жерде әйтеуір шалда болдық, балада болдық, не добить хотели, да? Қойшықсы ғой бізді барынша енді. Негізі көрермендер, тыңдармандар, барлығы маған жанашыр жандар. Ерлан мырза да, Гүләпшем де, осы менің барлық жігіттер де осы фильмнің жақсы шығуына, осы бәріне қолұштарын беріп, көмектерін беріп, жаны ашып жүрген адамдар менің жақын адамдарым, сондықтан да сіздерді кешірдім деп. Құрметті достар, ең бастысы көңіліңіз көтеріңкі болсын. Көңілдеріңіз көтеріңкі болсын десеңіздер, міндетті түрде Еркенің «Махаббат кафесі» атты киносына келіңіздер. Мен ұлым жүреді ғой осы жерде. Қайдан? Ұлым кино қарап отыр ғой. Телефон тастамайды. Ұлым кетіп қой, ана жерде барлығы жұмысты ойлаймын деп. Сәлем деші. Сәлем. Үкісінен қалайсың? Кино қалай? Жақсы. Рахмет сізге. Уф! Мен алдандым. Қызықтаймыз! Оғайды мынау, оғайды. Жігіттер, әл сөйлесем, әсендер өзім. Бағдарлама бітті, Ерке болам. Не алып тұрсың мына жерде? Бітті ма не? Қайтайық та Ерке. Болды ма не? Бітті. Болды, басқа ештеңе істемейді. Бір сағат өтті, бір мезетте, бір секундтай су өтіп өте қалды, уақыт байқадың ба? Қойшы, солай болып қалды ма? Білесің ба неге? Неге? Өйткені қызық болды, Еркебұлан. Қызық болды ма не? Қызық болғандықтан байқалмай қалды уақыт. Мә. Қайтатын уақыт келді енді. Енді қашан келеміз тағы да? Енді бір аптадан кейін. Бір аптадан кейін келемін. Білесің ба қай жерде? Қай жерде болады? Хабар арнасы дәл осы жерде. Онда давай екеуміз бір айналып келейік, бір аптадан кейін келейік сөйтіп. Кеттік онда. Құрметті достар, келесі аптада кездескенше біз бір айналып келеміз. Сау болыңыздар. Киім ауыстырмаймыз ба тіпті? Жоқ, ауыстырмаймыз. Осы киіммен жүре берейік. Осы киіммен жүре берейік. Бір апта осы киіммен жүре берейік. Бір апта болды.